Ассалаумағалейкум ағайын. Қазір мынау ИП-ны, ТО-ны арендаға беру деген бір қызық ақымақ қадам пайда болған. Соған қалай сеніп, қалай алданып қалып жүргендерін білмеймін. Біріншіден, ИП-ны арендаға беруге ешқандай болмайды. Заңмен бұл ИП-ны арендаға беру қарым-қатынасы мүлдем қарастырылмаған. Өзі атау айтып тұрғандай, дара кәсіпкерлік, яғни дара өзің іске асырасың. Оны ешкімге арендаға беруге құқың жоқ. Иә, қызметкерлерді алып жұмыс істетуіңе болады, бірақ бұның бәрін өзің істейсің. Ал біреуге арендаға беріп, одан кейін жаңа ТО-сы бар бәрін арендаға беріп, сенің ИП-іңді бәрін алып алғаннан кейін обналичка жасап, несін тандырып, оборотын үлкейтіп, НДС-ке қосымша құн салығына кіргізіп, кассетқа кіргізіп кетіп отқанымен шаруаларың жоқ. Қанша адам шырылдап осыдан таяқ жеп жатыр. Ертең осы обналичканың кесірінен, мен қолымда қазір бір адамның құжаттары тұр да, сол обналичканың кесірінен зардап шеккен басқа адамдар сол тауардың ақшасын өндіріп алу мақсатында сендерге ИП-ны арендаға берген мықты кәсіпкерлерге талап қояды сотқа. Сол кезде не дейсіңдер? Салықтың төлемдерінен бөлек әрбір адамға өздерің алған шоттарыңа түскен ИП-ның шотына түседі, сол ақшаны қаққа жібересіңдер. Мінекей, осы жерде айтатыным, алаяқтыққа жол бермеңдер, өздерің алдауға жол бермеңдер, ИП-ларыңды, ТО-ларыңды арендаға беріп, пайдаң астында қалам деп ойламаңдар. Заңды, адал кәсіп істеңдер. Не болса соған ұрынып, көрсек азарлыққа жол бермеңдер.